Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары мереке қарсаңында елордалық мұғалімдерге сый құрмет көрсетті. Мәулен Әшімбаев Астанадағы ерекше білім ошақтарының біріне барып, ондағы жаңашылдықтарымен танысты. Нөмір 83-ші мектеп гимназияда мүмкіндігі шектеулі балалардың еш қиындықсыз оқуына барлық жағдай жасалған. Мұнда кедергісіз орта қалыптасқан десе болады. Яғни арнайы парта, тұтқалар және пандустар орнатылған. Ал балалар халықаралық тәжірибеге негізделген инклюзивті білім берудің жүйесімен оқытылады. Нұр Отандықтар мұғалімдерге еселі еңбектері үшін алғыс білдіріп, үздік ұстаздарға алғыс хат табыстады. Ұстаздарға көп қамқорлық жасалды, көп деген қоғамдық жұмыстардан босатылғандығымыз бізді қуантады. Қазір кезде жазба қағаз жұмыстарының жазбаша түрге компьютерге енгізілгенде өте қуанышты. Сондықтан біз ол қиындықтарымызды бір жақсы балаларымыздың қызығын, жақсы балаларымыздың жетістігін көрген кезде ұмытып кетіп жатамыз.